Елбасының бес әлеметтік бастамасы қашан және қалай жүзеге асады? Оның қырдағы жұртқа беретін пайдасы қандай? Осы Ақжолтай жаңалықта ауылдағы ағайынға жеткізу үшін ел аралап шыққан сенат депутаттары бүгін Қарағанды облысына барды. Халық қалаулары облыс басшыларымен, студент жастармен, жұмысшылармен кездесіп, бес бастаманың басымдықтарын түсіндірді. Парламент сенатының конституциялық заңнама, сот жүйесі және құқық қорғау органдары жөніндегі комитеті тұңғыш рет толық құрамда Қарағанды облысына келді. Әуелі облыс әкімімен кездескен депутаттар ертең ауыл-ауылды аралап шықпақшы. Сөйтіп бес әлеуметтік бастаманы халыққа жіліктеп түсіндіретін болады. Бұл шын мәнінде еліміз үшін, біздің халқымыз үшін шын мәнінде көптің көкейінде жүрген үлкен ірі мәселелердің шешу жолдары осы бес бастамада барлығы қарастырылған. Елбасы үндеуі арқылы оның ішінде әсіресе осы қарағандылықтардың зор қолдауына ие болып отыр. Баспананың қолжетімді болуы, жастарға жатақхананың салынуы, жұмыскерлер жалақысының өсуі, кәсіп ашқысы келетіндерге қаржылай көмектің берілуі. Бұның барлығы әлеуметтің әлеуетін арттыратын игі жобалар, деді депутаттар. Әсіресе Сарыарқа магистральды газ құбырының салынуын арқа жұрты зор қуанышпен қабылдады. Ақшаның, мен сіздерге айтайын, 50%-дан жоғары осы Қарағанды облысына салынады деп күтілуде. Оның ішінде осы құбыр жүріп кеткен күннің өзінде, мысалы, 300-400 адам тұрақты жұмыс орындарын табады деп есептеліп отыр. Мұның барлығы, қарай берсеңіздер, бірден экологияны жақсартады, екіншіден халыққа жаңа жұмыс орындарын береді, үшіншіден елге былайша айтқанда жаңа инвестициялар келеді. Бес әлеуметтік бастаманың нәтижелі жүзеге асуын қамтамасыз ету үшін депутаттар жуық арада 15-ке жуық заңға өзгертулер мен толықтырулар енгізбекші. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.